Жалпы темекіден бастайықшы, өзі жаманнан тез бастасақ дұрыс шығар, жақсы сөз келетін шығар. Темекіні адам таң атқаннан кешке дейін шекпеді, дұрыс қой, тартпады. Демек, адам нәпсісіне ие бола алады деген сөз. Біз кешке ауыз ашқан кезде, ауыз ашып тұрған кезде ауыз ашушылар екіге бөлінеді. Бірінші, ақшам намаз оқитындар жайлап мешіт жаңағы жай намаз төсеп намаз оқи кетсе, темекі тартатындар құлағындағысын шығарып алып, темекі тартып тұтатырып бастайды да. Сіз былай да ие болдыңыз ғой, енді азаматсыз. Мынандай бір нәрсені бүйтіп тастай салуға мүмкіншілік те келіп тұрған дүние ол ма? Одан кейін ауыз ашқаннан кейін, әлбетте, бұның оразаға тікелей қатысы жоқ, бірақ түптің түбі жаңағы сөзіміздің бәрі неге келді? Өзгеріске алып келді ғой. Ораза өзгеріске алып келу керек қой сізді. Темекі, өсек, аяң, әртүрлі қандай жамандығыңызды. Бір жігіт, бір кісі хабарласып еді маған. Біздің ағамыз дейді, ораза ұстады дейді, сіз тыңдап дейді. Қандай жақсы болды, не болсам, боқтағанын қойды дейді. Аузы сондай былап біткіседі дейді, бір ай бойы тыйылды дейді. Енді сол бетті ары қарай тыйылып кету керек та, тура сол сияқты ауыз ашқаннан кейін бұл нәрсені тастаған жақсы болады.